Шымкентте жас кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған Innovation стартап жобалардың байқауы өз мәресіне жетті. Онда бастауыш кәсіпкерлер өздерінің бизнес жоспарларын қазылар алқасына таныстырып, қоғамға қажетті жаңа инновациялық мүмкіндіктермен бөлісті. Байқауға 80-ге жуық өтініш келіп түскен, оның ішінен үздік 20 үміткердің жоспары таңдалып сайысқа жіберіліпті. Дегенмен бұл байқауда қатысушылардың тең жартысы ғана мемлекет тарапынан бөлінетін сыйақыға ие бола алады. Сөйтіп өз идеясын жүзеге асыруға мүмкіндік алады. Innovation жобасының басты мақсаты жастар арасында кәсіпкерлікті дамыту. Жастардың жаңағы инновациялық ойын, инновациялық жаңағы жобаларды іріктеп, осы мақсатта оларды қолдау. Жалпы көлемі 2 миллион теңге. Сол 2 миллионды осы жастарға өзінің ісін осы жас болып 29 жасқа дейін балдар қатысып жатыр. Жаңағы жас болып сол студенттік кезден немесе жаңағы мектептік кезден өзінің жаңағы бизнесін бастауға түрткі жасау. Екінші бағыт ол үлкен топта сату, ол Бауыржан Әлиев өңірдегі ең жас әрі білікті кәсіпкерлердің бірі. Қайырымдылық пен бизнесті қатар алып жүреді. Ол қалай дейсіз ғой? Жас кәсіпкер қаламызда төмендетілген бағадағы дүкен ашып, онда аз қамтылған отбасыларға арнайы қорап дайындаған. Келуші тұтынушылардың көбі қайырымдылық үшін тиын-тебен тастап кетіп жатады. Жиналған қаражатқа дүкен басшысы көмекке мұқтаж жандарға азық-түлік үлестіріп береді. Ал ендігі мақсат онлайн дүкен ашу. Жаңа бастама туралы кәсіпкердің өзі айтып берсін. Қазіргі уақытта біз бірнеше бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Сол қазір офлайн жұмыс жасап жатырмыз. Ол не? Адамдар өзі келеді, өздері алады. Адамдардың уақыт эконом және тағы да басқа қиналып, ауыр зат көтеріп, бірнеше уақыт жұмсайды. Қазір білесіз, технология дамыған уақыт, сондықтан бізде онлайн маркет қып ашпақшымыз. Жарты сағат пен бір сағат арасында қалаған тауарын өзінің үйінде көре алатын болады. Жоспар бар, ал оны қалай жүзеге асыруға болады? Оның бәрін қарастырып жатырмыз қазір. Онда басындағы уақытта аутсорсингпен жасасақ па деген үміт бар. Басқа да қазір бестер экотакси дейді, бірнеше таксидің түрлері бар, арзан түрлі көліктер бар. Көп деген солармен аутсорсингпен жұмыс жасап бастап, кейінгі уақытта уже өзіміздің де қазір машинамыз бар, көлігіміз. Сонымен жеткізіп отырамыз. Бауыржан секілді мұнда 20 бастауыш кәсіпкер кезек-кезегімен өз бизнес жоспарларымен таныстырды. Тың идея, нақты жоспар LED тақтаға көрсетілді. Осылайша әділқазылар алқасы 10 үздік деген бизнес жоспарды таңдап алып, мемлекет тарапынан бөлінген қаражатты сыйлыққа тарту етті.